Төреқұлов көшесі мен Елшібек Батыр көшесі қиылысында арнайы ақша тасымалдайтын «Газель» автокөлігі мен «Тойота» автокөлігі соқтығысады. Оқиға күндіз сағат 9:30 шамасында тіркеледі. Инкассатор жүргізушісінің айтуынша, ол басты көшемен жүріп келген, ал «Тойота» екінші дәрежелі көшеден шыққан. Айта кету керек, бұл көше қиылысында бағдаршам орнатылмаған. Сол себептен кіші дәрежелі көшемен жүріп келгендер басты көшемен жүріп келген автокөлікті өткізуі тиіс. Ембекшин Скуровудан Таукиханға әрекет еткен болды. А мына Сороков қайбетін? Мына жақтан төменнен шықты. Төменнен шықты. Қатты скоростьпен келді ғой. Иә. Тоқтағанда жоқ. Қатты келгеннен кейін айналдырып жүрген ғой. Таукихан даңғылы мен Қонаев қиылысындағы полиция бекетінің қызметкерлері бағдаршамның сары түсін ескермей жүріп кеткен ВАЗ автокөлігін жүргізу үшін тоқтатады. Ресей көлігін басқарған жас жігіт инспектордың нұсқауына бағынбай жүріп кетіп қалған. Автоэкипаж қызметкерлерінің көмегімен әлгі жүргізуші анықталып бекетке жеткізіледі. Оған жол ережесін бұзғаны бойынша таспаға жазылған видео көрсетіліп, әкімшілік хаттама толтырылды. Әл-Фараби полиция бөлім қызметкерлері 4 адамнан тұратын қылмыстық топ мүшелерін құрықтады. Бұл төртеу түн уақытысында автокөлік бөлшектерін ұрлаумен айналысқан. Бүгіннің өзінде олардың 80 ұрлық фактісіне қатысы бары дәлелденіп отыр. Түнгі уақытта ауа райының қолайсыздығын пайдаланып, көп қабатты үйлердің алдында тұрған автокөліктердің капотын бұзып ашып, бағалы қосалқы бөлшектерін шешіп, Азамат М есімді тұлғаға өткізіп отырған, ал соңғысы оларды өз үйінде заңсыз сатып отырған. Алдын ала тергеп тексеру барысында Әл-Фараби ауданының аумағында қылмыстық ұйыммен жасалған 80-ден астам қылмыстық фактілер бойынша аккумуляторлар, валюметрлер, айғақты заттар алынған. Күдіктілер ұрлық заттарды метал қабылдайтын жерге өткізіп отырған, кәдеге жарайтын заттардың да клиенттерін өзге жерлерден тауып өткізіп отырған. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің екі бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып отыр. Атап айтқанда 188-ші және 262-ші бап қылмыстық топты құру және ұрлықпен айналысу дәйегі бойынша тергеу амалдары жалғасуда. Түнгі сағат 11-лер шамасында Қонаев даңғылында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда Мерседес пен Opel автокөлігі соқтығысқан. Оқиға орнына келген тәртіп сақшылары дәрігерлерді шақыртты. Жарақат алғандар бар. Бір адамды оқиға басына келген жедел жәрдем бригадасы алып кетеді. Көргендердің айтуынша, екі көлік қарама-қарсы жүріп келген. Мерседес солға қарай бұрылыс жасамақ болған. Рысқұлов көшесіне бағыт алған Opel автокөлігінің жүргізушісін Мерседес көлігін басқарған жігіт өткізбей, салдарынан жол көлік оқиғасы орын алды. Бір жұртта тоқтатты, ары қарай дальше газ басты.